Өткен жылдың 20 қазанда мемлекеттік органдардың, қаржы ұйымдардың, тәуелсіз сарапшылар мен қоғам белсенділерінің қатысуымен халықтың шамадан тыс кредит алу мәселелері бойынша парламенттік тыңдау өткен болатын. 24 жылғы 1 қаңтардағы жағдай бойынша 8,5 миллион қазақстандықтың қаржы ұйымдардың алдындағы берешегі 19 триллион теңге. Оның ішінде 8,2 миллион азаматтың кепілсіз тұтынушылық кредиттер бойынша берешегі 10 триллион теңгені құрайды. Бұл ретте 1,6 миллион азаматтың 1,7 триллион теңгеге проблемалық кредиттер бар екені анық. Бұл 90 күннен артық мерзім өткен. Парламенттік тыңдаудың қорытындысы бойынша жүйелі ұсынымдар кешені әзірленді. Соның негізінде мәжіліс депутаттары кейбір заңнамалық актілерге кредит беру кезінде тәуекелдерді барынша азайту және қарыз алушылардың құқықтарын қорғау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын әзірледі. Заң жобасының негізгі бағыттарына тоқталайын. Бірінші, проблемалық қарыздар бар азаматтардың қарыз жүктемесінің өсуіне жол бермеу үшін кредиттер бойынша төлем мерзімін кешіктіру 90 күннен асқан жағдайда оларға кепілсіз тұтынушылық кредиттер беруге тыйым салу жөнінде норма енгізіледі. Бұдан басқа банктар мен микроқаржы ұйымдар үшін қолданыстағы барлық өтелмеген тұтынушылық кредиттер бойынша төлем мерзімін кешіктіру 90 күннен асқан жағдайда сый ақы есептеуге тыйым салынады. Проблемалық кредиттерді реттеу рәсімдерін іске асыру арқылы азаматтардың проблемалық берешек деңгейін азайту өте маңызды шара болып табылады.